Сәлем, әріптес! Мәтінді берсең, тапсырманы өзі дайындайтын жасанды интеллект бар екенін білесіз бе? Егер білгіңіз келсе, осы видеоның соңына дейін қарасаңыздар, мен сіздермен платформаның атын бөлісетін боламын. Ал ендеше кеттік. Платформаға кіреміз. Жоғары жақта «Құралдар» деген бөлім бар. Сол бөлімге кірген кезде, қараңыздар, мәтіннен осындай керемет тапсырмаларды жасауға арналған бөлімдер ашылады. Енді бұл жерде платный және бесплатный түрлері де бар. Бесплатный түрлерін күнделікті сабақтарыңызда тапсырма жасауға қолдансаңыздар болады. Енді қараңыздар, бұл жерде «Мәтінге ашық сұрақтар» деген, «Құру» деген бөлімді таңдап, қазір тапсырма жасап көрсетемін. Өзіңіздің алдын ала дайындалған мәтініңізді көшіріп алып келесіз де, астындағы «Жасау» деген кнопканы басқан кезде 1-2 секундтың ішінде автоматты түрде мәтініңізге сәйкес осындай тапсырманы дайындап берді, сұрақтары астында жауаптарымен бірге. Енді қазір тапсырма, екінші тапсырма түрін жасап көрейік. «Құралдар» деген бөлімге барамыз и осы жерде «Сөз анықтамасының сәйкестігі» деген таңдаймыз да, алдын ала дайындалған мәтініңізді көшіріп алып келесіз де, астында «Жасау» деген кнопканы бассаңыз, автоматты түрде мәтініңізге сәйкес осындай сәйкестендіру тапсырмасын жасап берді, астында жауаптарымен бірге. Бұл платформаның аты Tui деп аталады. Осындай жасанды интеллектпен көбірек жұмыс жасауды білгіңіз келсе, онда менің Инстаграм парақшама тіркеліп өтіңіздер.